Сәлем, қалың қалай? Бүгін мен сіздермен мақсатымызды қалай жазамыз деген тақырыптың екінші бөлімін түсіргелі отырмын. Бұл жерде мен сіздерге қазір алдында біз бірінші бөлімде көзімізге көрініп тұрған мақсаттарды қалай жазатынымыз туралы, қалай бөлшектеп жазу керектігін айтқан болатынмын. Енді осыда то же самый, бірақ көзімізге көрінбей тұрған, яғни бізде мүлде ақпарат жоқ, көзімізге елестемейді. Біз оны естіп алғанбыз, жай ғана естігеніміз бар, бірақ өзіміз көзімізбен көрмегенбіз. Жай ғана қиялымызда деп айтсақ болады, иә. Бұндай мақсатымызды қалай жазамыз? Яғни мысалы біз қиялымызда Дубайға барғымыз келеді. Бірақ өмірімізде Дубайды көрген жоқпыз, бірақ біздің барған таныстарымыз бар. Сол себепті біз оны тоже барғымыз келеді, отбасымызбен барғымыз келеді, өзіміз барғымыз келеді, жалпы барғымыз келеді. Осыны біздің мақсатымызға жазып қоямыз. Жазған кезде мысалы 2023 жылы Дубай қаласына отбасыммен бірге барғым келеді деп, иә. Конкретно қай жеріне барғыңыз келеді, соны жазсаңыз болады. Егер де білетін болсаңыз, білмейтін болсаңыз, жай жазсаңыз болады. Және де тура солай астына стрелка қойып, не үшін барғыңыз келеді? Саяхат мақсатында барғыңыз келеді ма? Емделуге барғыңыз келеді ма? Әлде отбасыңызбен жай көрікті жерлерін көруге барғыңыз келеді ма? Бассейніне барғыңыз келеді ма? Конкретно қай жеріне барғыңыз келеді? Не үшін барғыңыз келеді? Осыны анықтап алыңыз. Астына ол үшін не істеуім керек деген сұрақты өзіңізге қойыңыз. Ол үшін не істейсіз? Ол үшін турагентствомен сөйлесесіз, турагентствоға барасыз, Дубай туралы ақпараттар аласыз, және де бағасы қанша болатын, турдың бір адамға бағасы қанша екендігін анықтап аласыз. Және де осы турға кететін ақшаны қалай табасыз? Осы туралы астына тоже стрелка тауып, стрелка шығарып, менің тұрақты жұмысым бар, немесе қосымша осындай жұмыс жасаймын, немесе табысымды 2 есе өсіремін, осыдан қалған бонусқа барамын деген сияқты нақты конкретно сіз жазып қою керексіз. Примерно это сіз нақты қанша табатыныңызды білмеуіңіз мүмкін, бірақ примерно осынша сумманы мен осыған жинай аламын деген сияқты қойып қойсаңыз, жазып қойсаңыз болады. Және де артынан дұға оқып жіберсеңіз болады. Дұға бұл бізге үлкен көмекші, иә. Алладан дұға тілеп қойсаңыз болады. Осылай Дубайға баруымды, отбасыммен баруымды, саяхатқа баруымды нәсіп ет деген сияқты дұға тілеп жіберіңіз. Және де бізде дінімізде қиялдау деген нәрсе дұрыс нәрсе болып табылады. Қиялдау деген нәрсені негізінде дінімізде ғайыпқа иман келтіргендер деген сөз бар. Бұл жерде яғни көрмеген нәрселерге иман келтіргендер. Яғни сіз де көрмеген, мысалы Дубайды көрген жоқсыз, бірақ та оны қиялдасаңыз болады. Таңертең, мысалы таңертең болмаса да кез келген уақытта жаңағы арман мақсатыңызды жазып отырған жерде, мысалы Дубайға барғыңыз келеді, көзіңізді 5 минутқа жұмып, көзіңіздің алдына елестетсеңіз болады. Немесе картинкаларды қарап, осы жерде болсақ екен деген сияқты көзіңізге қиялданып, башқада елестетіп жазып қойсаңыз болады. Немесе көзіңізбен қиялдап барып келсеңіз де болады, иә. Былайша айтқанда қиялдау біздің дінімізде бар. Сонымен қатар артынан салауат айтып жіберсеңіз болады. И сонымен әрекетке көшу керек. Жай ғана қиялдап жазып қойып отыра беруге болмайды. Нақты жазған нәрселерімізді этапно, поэтапно не істеу керексіз? Турагентствоға барып сөйлесу керексіз, одан бірінші ақша табу керексіз деген сияқты жайлап поэтапно іске кіріскен кезде мақсатыңыз орындалары сөзсіз. Сіздерге сәттілік. Ұнаса лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз.